Желі топологиясы. Желі топологияларының түрлеріне келетін болсақ, бұның алғаш түрі бұтақтар тәрізді топология. Бұл топология тораптары бұтақтар тәрізді тармақты құрылымда орналасқан желі топологиясы. Келесі түрі бұл жұлдыз тәрізді топология. Топологиясының типі жұлдыз, яғни ағылшынша айтқанда star топология. Барлық тораптары орталық бір тораппен жалғасқан желі топологиясы. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жерде ноутбук, принтер, компьютер барлығы бір арнайы құрылғы хабтың арқасында жалғанып отыр. Келесі түрі бұл сақина тәрізді топология. Топологиясының типі сақина, ринг топология. Әр торап басқа екі тораппен қосылған және барлық тораптар бір сақина құрайтын желі топологиясы. Және келесі топология бұл бізде шина тәрізді топология. Бұл топология барлық тораптары жалпы бір сызықтық ақпараттық арнаға қосылған компьютерлер желісінің архитектурасы. Және бізде соңғысы аралас топология. Бұл топологияда бізде барлығы шина, сақина, жұлдызды топологиялардың барлығы араласқан болып есептелінеді. Көргендеріңізге көп рахмет.